Украинаның Львов қаласында мұржа тазалаушы мамандығы жойылған жоқ. Жергілікті халықтың наным сенімі бойынша үсті күйеге жұмышы тек түтіндіктерді тазалап қана қоймайды, сонымен қатар сәттілік әкеледі екен. Юрий Черненко Львовтағы ондаған мұржа тазалаушылардың бірі. Айтуынша, уақыт өткен сайын пеш мойындарының тозығы жетіп, кәдеге жарамай қалады. Тіпті тастары опырылып түсуі мүмкін. Қазіргі таңда бұл жұмысқа қызығушылық танытушылар көп болмағанмен керек мамандық. Бұрын мұржа тазалаушылар арнайы форма киген. Шетелдік туристер үшін бұл мамандық иелері таңсық нәрсе. Мысалы, көршілес Латвия мен Беларусь елдерінен келген қонақтар таңданыстарын жасырмады. Справа звычки физично. Әрине қиыншылықтар болады. Мысалы, кейбір үйлер өте биік, және шатырлары ескі келеді. Бірақ үйреніп кеттім десем болады. Бастапқыда мұржа тазалаушылардың жұмысы қиын әрі, олар үнемі күйі-күйі болып жүреді деп ойлайтынмын. Бірақ өз көзімен көргенде пікірім өзгерді.